Ақ жол партиясы кәсіпкерлердің мүддесін қорғайтын жаңа заңға байланысты жиын өткізіп, орта және шағын бизнестің бүгінгі жай-күйін талқылады. Партия серкесі мәжіліс депутаты Азат Перуашевтың айтуынша, үкімет ірі және шағын бизнеске қолдау көрсетіп жатыр, ал орта бизнес назардан тыс қалуда. Қолданыстағы заңнама 2006 жылы қабылданғанда, онда нормаларда ескірген. Кәсіпкерлерге кедергі болып отырғаны жемқорлық, әкімшілік сансыз тексерулер, үстемақысы асқақтап тұрған несиелер және монополистердің аш көздігі. Алдағы 3 жылда шағын және орта бизнесті жоспарлы тексеруге тыйым салынғанына қарамастан, көптеген бақылаушы органдар ағымдағы жылы 400 тексеру жүргізуді жоспарлап отыр. Қандай да бір кәсіпкерге шекілдеу қорабын өндіру үшін 10 000 долларға жет. Бұл орайда ол банкке жүгінетіні сөзсіз. Банк несиелерінің пайыздық көрсеткіші кез келген бизнесмен үшін тиімді емес. Мемлекеттік субсидияға қол созса, бұл жерде де кедергілер жеткілікті. Ал шағын ғана дүкен ашқан кәсіпкер тариф шарықтаған монополистің аш көздігінен зардап шегуде. Сондықтан кәсіпкерлер мүддесін қорғайтын жаңа заңнама қажет дейді бизнес қауымдастығы. Ол кәсіпкер болып тіркелгеннен кейін сіз, егер сіздің кішірек офисіңіз болса, өзіңіздің дүкеніңіз болса, сіз сол кәсіпкер болған күннен бастап үш есе қымбат коммуналдық қызметке ақша төлеу. Үш есе деген ол жаңадан келген кәсіпкер қалай оны көтереді? Мысалы, телефонға төлейсіз үш есе, 2,5 есе жаңағы су бар, одан кейін жаңағы жылулық бар, электр энергиямыз бар. Сондықтан осы теңсіздік қазір кәсіпкерлердің алға шығып кетуіне кедергі болып тұр.